Ал Қонаев қаласында 6 күн бұрын облыстық әкелер форумы өтсе, Елордада аналар бас қосты. Шараға ұлттық киім киіп, төл дәстүрімізді жаңғыртқан 80-ге жуық әже қатысты. Оған қоса, нақыл сөздерімізбен ұлттық тағамдарымыз, салт-дәстүріміз ұмытылмас үшін мынандай 18 түрлі кітапша басылып шығарған екен. Мұның мазмұны да өте күрделі. Мысалы, бесіктегі бала тәрбиесі, сонымен қатар 2018 жас арасындағы балалардың жас-жасқа бөлініп жазылған тәрбиесі. Мынандай тамаша тілекті оқып қалдым. Ал, ақ тілек, ақ тілек. Атқа тоқым сал білек, атқа жақсы шаба біл, жасыңнан малды баға біл, өнеге өнер таба біл, аймағыңа жаға біл, атқа міндік ақ жол болсын деген. Ап, бәрекелді. Әумин деп қойыңызшы. Енді жалпы форум қалай өтті, қандай ерекшеліктер болды, әріптесіміз Айгерімге кезек берейік. Қолөнерші Қалдыгүл Ахметова апта сайын 70 көрпе тігеді. Бұл 73 жастағы зейнеткердің ес білгелі айналысатын ең сүйіктісі. Ол аналар форумына қатысу үшін Ақмола облысынан келіпті. Беш бармағына арналған 4 жайма кетеді ішінде. Мынау көрпешеміз қазақтың қызының дүние береді ғой, соған бастары құралсын, ажырамасын, көбейіп өсіп өнсін деген құраға. Мынау 7 шерпектің сыпырасы бұл. Тапсырыс көп екен жаңа айтып жатсыз. Кісі тапсырыс беріп кетті. Осы жерде ма, осы форумда? Осы жерде нөмірін беріп кетті. Саған бүгінгі форумның ауқымы өте екен, көріп тұрсыздар. Әжелеріміз ендігі тапсырыс қабылдап үлгеріп жатыр екен. Бұраның өзінен қанша алды жаңа кетті. Форум аясында көрме де ұйымдастырылды. Қойылған дүниенің бәрі ақ жаулықты аналардың қолынан шыққан. Қонақтарға да өздері кеңінен таныстырып жүр. Мына қосын езгілем, және түктігілем дегені болады. Біз ұшама ашатын әкелдік азғантай. Мына ұстанықты үйренуге ыңғайлы қазіргі жастарға. Бұрын бес қазық қағып далаға құратын еді ғой. Қазіргі жағдайға байланысты ағаштан істелінген нәрсе. Мынаны қыргілем деп айтады. Ана кілемді тоқуға болады осыны үйренген. Мынау жастарға үйренуге ыңғайлы болсын деп істелінген нәрсе. Мына жердегі әшекей бұйымдардың бәрі көздің жауын алады. Өзіңіз жасадыңыз ба? Иә, өзім жасадым. Осы әшекей бұйымдарменен қазақтың ұлттық зергерлік ісін, өнерін жалғастыру үшін 4 жыл, 5 жылдың арасында айналысып келемін. Енді әртүрлі баға тастарына байланысты. Мынау тұрған наборды, мынау алқаменен білезігін 100 мың теңге деп отырмын. Бұның бәрі бағалық тастардан жасалынған. Әдемі бисерменен бәрі көмкерілген. Қазір бабалар аманаты қорына 100-ге жуық зейнеткер мүше. Олар немере шөбере бағумен қатар жаны қалайтын кәсіппен айналысуға да үлгеріп жүр. Осылайша қоғамда саналы ата-ана моделін қалыптастырып, психикалық травмасы жоқ бақытты балалардың санын көбейтуді көздейді. Бұл ақ кимешекті келім аналарының бір жылдық істеген жоспарлы түрдегі жұмыстарменен таныстыру. Апаларымыздың арқасында 18 түрін мына той өткізу қазақтың салт-дәстүрі бойынша реттілігімен жазып шықтық. Қазіргі заманауи бала тәрбиесіндегі кітапшамызды шығардық. Салт-дәстүр түрі бірінші, екінші түрі деп. Өйткені ертең қыздарымызды ұзатып жатсақ та жасауымен бірге баратындай. Қазіргі жастарға қалай жеткіземіз? Өйткені ол кісілер бұрынғы кездегі сияқты көп информацияны қабылдамайды. Сондықтан қысқа ғана нұсқа, мақсаты мен міндеті. 100-ге жуық мейманның қатарында тарихшы Камал Абдрахман да бар. Ол өскелең ұрпақтың тәрбиесіне асқан жауапкершілікпен қарауға тиіспіз дейді. Бүгінгі өмір салттың бәрін бірге жоққа шығаруға болмайды. Керегін ал, керегін жақсы жерлерін ал. Еш уақытта қоғамдық мына тарихтың дөңгелегі алға айналғаннан кейін ол артқа кетпейді. Мына қоғамның алдыңғы дөңгелегімен ілесу керек. Бірақ өзіңнің ұлттық санаңды бірге ілестіріп алып кету керек. Ұлттық санаң жойып алмау керек. Міне осындай форумдарды өткізіп, осының бәрін мемлекеттің құлағына күнделікті үкіметке жеткізу керек. Бұл енді күнделікті айтылып жүрген сөз ғой. Бұл жерде бір жаңалық ашып болған жоқ па? Қазақ білмеген қартынан сұрайды, рас қой. Бұл форумның көпшілікке жеткізбек болған ойы да осы. Қай кезеңде болмасын ұрпақ сабақтастығы жойылмау керек, ал отбасы құндылығы сақталуға тиіс.